Қазір енді Қазақстан бойынша 2700-ден астам мешіт болса, ода істеп жатқан имамдар, діни қызметкерлердің саны 5000-ға дейін жуықтайды. Бұл қасиетті сірелі Қызылорда облысы жалпы республика бойынша діни ахуалға келетін болсақ, тұрақты аймаққа болып есептеледі. Өйткені сірелі өзі 98-99% қазақ тұратын жер, қазақ тілде сөйлейтін жер, сонымен қатар но салт дәстүрлер өте қатты сақталатын жерлер. Қазақтың салт дәстүрі өзі тұнып тұрған дінге барып тіреледі ғой. Енді соны біздің тіпті дінді дұрыс білмесе де салт дәстүрді ұстанып қалып. Сонымен жалпы оңы қайсы, дұрысы қайсы деген секілді нәрселерге, діни қателіктерге көп бой алдырмайтын да сондықтан. Облыс бойынша қазір 179 мешіт бар. Соның 150-ден астамы осы ауылдық жерлерде орналасқан. Қалғандары осы Қызылорда қаласының төңірегі және 7 аудан орталығында мешіттер бар. Қалада, ауданда жұмыс істеп жатырған имамдарымыз өте сауатты жігіттер. Ауылдарға сол нұр-мұбаракты бітірген, медреселерді бітірген, толыққан қолында диплом бар діни мамандарды қазіргі таңда тартып қойып жатырмыз, келіп жатыр. Қазақстан мұсылман діни басқармасы жүйесі жалпы өте дамыған мемлекеттен, мемлекеттен бөлек болғанның өзінде, мемлекет тікелей қаржыландырмағанның өзінде біздің қазіргі діни басқармамыздың осы кезге дейін 30 жылдық тарихы бар. Жүйесі өте қалыптасқан. Шетелдердегі қызметкерлердің жұмыстарын көріп жатырмыз біз. Соның қасында Қазақстандағы діни басқармамыздың жүйесі өте орнықты. Біздің діни басқарма да жүйеленіп, заманауиланып, жалпы қоғамдағы болып жатырған өзгерістерден қалмай келе жатырған белгісі деп ойлаймын.